Бүгін Ақтөбе халқы тікұшақ апатынан қаза тапқан офицер Батыр Оразымбетовті ақтық сапарға шығарып салды. Қаралы жиын ұшқыш білім алған Талғат Бигелдинов атындағы әуе қорғанысы күштері әскери институтында өтті. Қорғаныс министрлігі мамандарының айтуынша 36 жастағы ұшқыштың тәжірибесі мол болған. Марқұмның артында зайыбы мен екі баласы қалды. Апаттан аман қалған офицерлер бүгін жансақтау бөлімінен палатаға ауыстырылды. Естеріңізге сала кетсек, өткен сенбі күні Мәртөк ауданының Сарыарқа ауылы маңында қорғаныс министрлігіне тиесілі Ми-8 тікұшағы апатты жағдайда қонып жанып кетті. Бортта болған нұсқаушы офицер Батыр Оразымбетов оқиға орнында қаза тапты. Ал экипаж командирі Бибарыс Ыбыраев пен аға ұшқыш нұсқаушы Рүстем Нығметов түрлі жарақаттармен облыстық көпсалалы ауруханаға жеткізілген еді. Астанаға телемедицина арқылы кеңес алып, сол кісілермен сөйлесіп, согласовать еттік. Бүгінгі таңда жағдайларын екі науқастында құртыша комбинированный травма дейді. Бас миын шайқалу, кеуде соғылу, ішқұрылыстарын соғылу. Бүгін енді жағдайлары стабильный болғандықтан отделениеге көшіреміз.